Qattiq aç. Тілің шығар. Болды. Ауыз қуысы ылғалды, қызғылт түсті. Тілінде бір түктері бар. Тістері түгел және жабыны жоқ. Стоп. Іші тыныс алуға қатысады. Екі жағы симметриялы. Кіндігі өз орнында, ішке қарай кіріңкі. Шел май қабаты шамамен 1,5 сантиметр. Ішінде ешқандай ісіктер жоқ. Стоп. Демал, ішпен. Шығар. Демала бер кәдімгідей. Тағы демал. Құрсақ қуысы тыныс алуға қатысып тұр. Енді іштің беткей пальпациясын бастайтын боламыз. Сол жақ мықыннан бастаймыз. Енді кіндік маңының пальпациясы. Енді ақсызық. Дененің ақсызығын пальпациясы. Енді қорытындыға келетін болсақ, іші жұмсақ, ешқандай ауырсыну жоқ, қандай да бір іштегі түзілістер жоқ, және жарықтар да жоқ. Енді іштің флюктуациясына келеміз. Іште қандай да бір, ешқандай да сұйықтықтар жоқ. Енді перкуссия. Бұл перкуссия іштегі дыбыс анықтау үшін. Енді іштің аускультациясы. Іште құрыл жырылдар естіліп тұр.